Өңір аграрийлері Класс Групп компаниясы комбайндарының сапасына жоғары бағасын беріп отыр. Кейбір серіктестіктер бұл техниканы осыдан 10 жыл бұрын алған екен. Әлі күнге шетелдік комбайндардың жұмысына шағымданған жоқ. Класс Групп техникасын 2014 жылдан бері пайдаланып келе жатқан серіктестіктердің бірінде тілшілер болып қайтты. Қызылжар ауданындағы сервис жар серіктестігі Класс Групп компаниясының тегеурінді техникаларын 2014 жылдан бері қолданып келеді. Алғашында екеуін сатып алған неміс комбайндары астықты тез сеуіп, мол өнім алуға мүмкіндік берумен бірден таң қалдырған. Серіктестік биыл көктемде Қазагро қаржы ұйымы арқылы тағы екі техникаға қол жеткізді. Производительная техника. Класс Групп компаниясының техникаларының өнімділігі жоғары екен айтпаса да түсінікті. 2014-те сатып алғандар әлі күнгі мүлтіксіз жұмыс істеп келеді. Сондықтан тағы екеуін алдық. Қазагро қаржы ұйымының ұсынған шарттары көңілден шықты. Онсыз өз күшімізбен ала алмас та едік. Өткені сапасына қарай бір комбайн шамамен 250 миллион теңге тұрады. Сервис жар серіктестігі биыл 7000 гектар егістік алқабының 50%-на бидай септі. Оның басым бөлігі бүгінде жинап алынған. Енді 1500 гектар жердің өнімі бастырылмақ. 1000 гектар рап септік, 1000 гектар зығыр септік. Оның бәрі рап салынды, зығыр қалды. Айтып өткендей. Бұршақ 500 гектар, чечевица 500 гектар. Оның бәрі алынды. Өнімділігі былтыр қарағанда жақсы деп ойлаймын. Енді жайық енді дәл санап дәл осы бүгінгі санап келсек, сол 30 центнерден кеп тұр бәрі. Бұршақтың 22 алдық гектарынан, чечевицаны 16-дан алдық. Қызылжар ауданындағы диқандар орақ науқанын екі аптада аяқтауды жоспарлап отыр. Майгүл Сейілбек, Жинақтар қызметі.